Сәлем, бүгін сіздерге осы приложениені Crop деген қалай қолдануға болатыны туралы айтпақшымын. Платформа, яғни бізге кейде жасанды интеллект арқылы жасалған әртүрлі суреттер, видеолар керек болады. Сол кезде біз осыны қолдансақ болады, немесе жаңағы комикс жасау үшін, иә. Енді біз бұл тура ChatGPT, Gemini сияқты, бірақ кішкене оған қарағанда жақсы суреттер жасап береді. Енді біз жазайық бұған. Маған жақсы промптты жазу керексіздер, иә. Промпт деген білесіздер ғой. Маған биология сабағында фотосинтез тақырыбын түсіндіру үшін комикс жасау керек. Әрбір кадрға, бірінші жазайық, 4 кадр керек. Әрбір кадрға промпт жазып бер деп жазып көрейік. Міне бізге 4 кадрға жазып берді. Енді осыны алып біз үштіп жазамыз, копировать етіп. Міне бізге сурет жасап берді бірден. Қараңыздар, қандай сурет міне. Мына сөзді қате жазған, бұны өзгертуге болады. Енді бұнан видеоға айналдырып көрсеңіз де болады, қараңыздар. Яғни біз бір сәттен тек қана комикс қана емес, сонымен қатар видеода, мультикті құрастырсақ болады. Енді комикс жасау үшін бізге Canva-ны қолдануға болады. Canva деп жазамыз. Мен тамай жасайын деп тұрмын. Міне, бізге осындай мультик жасап берді. Сөзі әрине қате болып тұр, сөзін жөндеп қойсаңыздар болады. Енді келесі кадрды жазып көрейік. Бұл жерде сөз қате жазып қойыпты, енді мұны да жөндеп қойсақ болады. Міне, мынаны видеоға айналдырып көрейік. Енді бізге комикс жасау қажет болып жатыр ғой, иә. Бір сәтте біз комикс және мультик жасап көріп жатырық. Енді біз комиксқа арналған фон іздейміз. Бізге 4 кадрлық керек, иә. Мысалы, мынаны ала берейін. Видеомыз дайын болды уже. Он, су және ауа керек. Он, су деген, күн деген он деп не істеп қойыпты, жазып қойыпты. Жақсы, 3-ші кадрды көрейік. Мыналар артық заттарын өшіріп тастаймыз. Бізде жаңағы бірінші кадр бар ғой, бірінші кадр. Мынаны видеоға айналдырып көрейік. Біз бірінші кадр мынаны алдым, иә. Мынаны біз копировать етіп, мына жаққа қоямыз. Міне, комикс жасау үшін осылай қойып аласыздар. Міне. Екінші кадрды тоже көшіріп аламыз. Енді бізге сөздері қате болып тұр. Бұл сөзді біз жөндеуіміз керек. Оны жөндеу үшін бірінші элемент дегенге кірейік. Элемент деген кезде маған мынадай бұлттар ұнайды. Close деп көрейік. Сөздерді жазатын. Қазір мындай емес, міне. Пішіндер дегенде. Міне осы сияқты. Осыны мынаның орнына қоямыз да, осылай. Осы жерге жаңағы сөзді жазып қойсақ болады. Мен тамақ жасайын деп тұрмын деген сөз, иә. Мен тамақ жасайын деп тұрмын. Міне, осылай сөздерді копировать етіп, мына жерге қоямыз. Күн, су және ауа керек деп. Күн, су және көмір, қышқыл газы керек.
деп жазып қояйын, иә. Міне, достар, әріптестер, кешірім сұраймын. Осылай комиксті жасауға болады бізде, яғни осы крок приложениясы арқылы. Немесе осылай видеолар жасап алып, видеоларды қосып бір-біріне мультик жасап алсаңыздар да болады. Осылай қызықты сабақты өткізуге болады. Өте оңай. Мынаны біз мына екінші бетіне жаңағы екі кадрды қоясыздар. Пока өшіре салайын маған қазір. Енді бұны қалай көшіреміз? Бұны кәдімгідей жүктеп алуға кіресіздер. PowerPoint. Міне, мынау PowerPoint кәдімгі біздің қарапайым. Осы бойынша көшіріп алсаңыздар болады. Мінекей достар, әріптестер, біздің комиксіміз дайын. Өздеріңіз әртүрлі идеямен, әртүрлі фантазиямен неше түрлі қылып жазсаңыздар. Мысалы, маған мына жерде былай жасап жатыру керек, маған мына жерде былай жасап жатыру керек деп жазсаңыздар. Міне, су көмірқышқыл газын сіңірді және глюкоза пайда болды. Глюкозаның пайда болған процесін мына жерде көрсетіп қойды. Жақсы, осылай сіздер осы крок приложениясы, яғни сайтын қолдану арқылы жасанды интеллект әртүрлі суреттерді, комикске арналған және мультикке арналған видеоларды жасап алуға болады. Осымен аяқталды. Каналға жазылып кетіңіздер. Сонымен қатар менде әртүрлі курстарды жасау, әртүрлі сабаққа арналған құралдарды жасау курсы бар. Мысалы, мынау сияқты заттарды жасауға арналған қалай жасау керек екенін көрсететін курс бар. Бар болғаны 2222 теңге тұрады. Сол курсқа маған тіркеліңіздер. Міне, топқа бөлу.